Егер сіз қой бағатын болсаңыз, бұл туралы міндетті түрде білгеніңіз жөн. Видеоны бастамас бұрын лайк басып, арнаға жазылып қолдап қоюды ұмытпаңыз. Қой бағатын адам мынадай 7 түрлі жағдайда қой ағзасына не жетіспей тұрғанын білу керек. Бірінші, қойға тұз жетіспеген жағдайда тәбеті нашарлайды және топырақ жейді. Екінші, қойға йод жетіспесе, жүні ұйпа-түйпа болып жылтырлығынан айырылады. Үшінші, қойға кальций жетіспесе, топырақ, жүн және салапан қалдықтарын жейді. Төртінші, қойға калий жетіспесе, іші өтіп ішкен жегені бойына жұқпайды. Бесінші, қойға темір жетіспесе, қан аздық болады және арықтайды. Алтыншы, қойға магний жетіспесе, іш қату байқалады. Жетінші, қойға күкірт жетіспесе, жүні түсіп, көзінен жас ағады. Міне осындай жағдайлар қойдың ағзасына қажетті элементтердің жетіспеуінен келіп шықса, ал енді екінші жағынан кейбір паразит құрттардың әсерінен де осындай жағдайлар байқалады. Сол себепті сіз малыңызға қаншалықты паразит құрттарға қарсы дәрі берсеңіз де, уколын салсаңыз да, бәрібірдей аппетиті ашылмай, жүндері ұйпа-түйпа болып, іші өту, қан аздық сияқты белгілер байқалып жатады. Сондықтан мұндай жағдайлардың барлығы тек паразит құрттардың әсерінен ғана емес, осындай элементтердің жетіспеуінен де болатынын білгеніңіз жөн. Сонымен қатар малыңыз көз алдыңызда салапан қалдықтарын жеп жұтып қойған жағдайда, оны қалай сыртқа шығару керектігін білмей жүрсеңіз, Қазыбет YouTube арнасына өтсеңіз, сонда салапанды қалай сыртқа шығару керектігі туралы құнды ақпарат айтылды. Видео пайдалы болса лайк басып, арнаға жазылып, қазақ тілді арнамызды қолдап қоюды ұмытпаңыз.